Енді осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Үкімет уақытша жұмыссыз отырған жастарға 1 миллион теңгеден үлестірілге жатыр. Яғни мемлекет оқымайтын тұрақты жұмысы жоқ қыз-жігіттердің адам өмірін жақсартуға арналған тың идеяларын қаржыландырады. Ол үшін бюджеттен 280 миллион теңге бөлінбек. Бірақ ұсынылған жобалар сол өңірдің әлеуметтік мәселелерін шешуге бағытталуға тиіс. Әрі бұл мүмкіндікке бәрі бірдей қол жеткізе алмайды, себебі бағдарламаға қатысу үшін бірнеше талап сақталу керек. Бастысы, жобасын ұсынуға ниетті тұрғын Қазақстан азаматы болуы шарт. Сәйкесінше бағдарлама жастарға арналғандықтан тек 18 бен 35 жас аралығын қамтиды. Сондай-ақ өтінім беру кезінде сол өңірде тұрақты не уақытша тіркеу болған абзал. Бұдан бөлек өтініш берушіде уақытша тұрақсыз жастар мәртебесінің бары ескеріледі. Бұл оқымайтын уақытша жұмыс істемейтін жастар қатыса алады деген сөз. Әрі шағын грант арқылы қызмет көрсетуді, тауар сатуды, сатып алуды көздейтін жобаларға берілмейді. Яғни біріншіден жергілікті қоғамдастықтың әлеуметтік проблемасын шешуге, екіншіден 4 айдан аспайтын мерзімде іске асырылуға тиіс. 25 наурыздан 24 сәуірден сағат 11:59-ға дейін, 23:59-ға дейін жастардың өтінімдері қабылдау жүргізіледі. Осы жылдың 25 сәуірі мен 14 мамыр аралығында комиссия конкурстық өтінімдерді іріктеу бойынша жұмыстар жүргізеді. 15 мамырда ұйымдастырушының интернет ресурстары мен әлеуметтік желілерінде іріктеу нәтижелері қорытындылайды және жарияланады.